Сәлем достар, мен бүгін сіздерге VO3-те 1 жылдық студенттік подписканы қалай алу керек екенін көрсетемін. Ол үшін бізге VPN керек. Мен сіздерге қазір Кенияның студенті болып подписка алуды көрсететін боламын. VPN-ге Кенияны қосамыз. Міне мен қосып қойдым. Ендігі бізде Google аккаунт керек болады. Менде Google аккаунтты дайындап қойдым. Сілтемелердің бәрін сіздерге беретін болам. Видеоның астында қалдырамын. Осы сілтемеге кіру арқылы біз мұнда өзіміздің аккаунтымызды жазамыз. Аккаунтпен кіргеннен кейін бізге мынандай бет ашылатын болады. Бізге ең керек бет осы. Міне, доступ к Gemini 1 жылға. Одан кейін бізге тағы Кения студентінің ID картасын жасауымыз керек болады. Студенттік карта ол үшін мен арнайы дайындаған генератор бар. Мұнда сілтемесін қалдыратын болам. Енді ол генераторға қол жету үшін Telegram арқылы каналға өтуіміз керек болады. ID через Telegram. Бұл жерге өздеріңіздің жазасыздар. Менде Қазақстан. Сіздерге телеграмдарыңызға хабарлама келетін болады. Сол жерден принять деп басамыз. Принять деп басқаннан кейін сіздерге былай рұқсат береді. Бұл жерден де принять деп басамыз. Міне, осы генерация Кения студентінің документтерін жасайтын болады. Тек каналға тіркелсеңіздер ғана генераторды ала аласыздар. Енді бізге студентті жасауымыз керек. Студентті генерациялау. Міне бізге студенттің ақпараттарын шығарып берді. Енді осыған қарап, документті де скачать ете салайық. Документті сақтай салайын. Енді бізге өзіміздің Google аккаунтымыздың ақпараттарын осы адамдыкімен бірдей ауыстыруымыз керек болады. Ол үшін өзіміздің аккаунтқа кіреміз. Управление. Осы жерден личная информацияға кіреміз. Осы жерден имясын ауыстыруымыз керек. Көшіріп аламыз аты жөнін. Өшіреміз. Фамилия. Сохранить. Одан шығамыз. Енді бізге туған күні 23 сентябрь 99. Оны да ауыстырамыз. 23 сентябрь
1999. Сохранить. Бастаймыз. Назад. Бізде аты, туған күні, бір ауысты бір көз жеткізе салайық. Сентябрь 99. Одан кейін мында төменде тіл ауыстыратын жер бар. Сіздерде де басында Россия деп тұруы мүмкін. Осыны орыс тілін ағылшынға ауыстырамыз және Кенияны белгілейміз. Бұл жерде Кения, сіздерде VPN қосылып тұрған екен, Кения шығады бірінші болып. Сохранить. Одан кейін осы жерде Дженджа ауыл дегенді басамыз. Болды, бізде сақталды. Енді назад. Барлығы ағылшыншаға ауысты іші. Енді келесі мына жерде обновить етіп жіберейік. Міне бізде барлығы ағылшыншаға ауысты және Кенияның валютасы ауысты. Енді осы жерден верификация жасау керек болады. Кнопка арқылы өтеміз. Странаға Кения дейміз. Название университетаны бізге мына жерден алатын боламыз. Міне бірінші тұр, Найроби қаласы. Аты Самуэл. Атын, фамилиясын жазамыз. Жоғарыға атын, астына фамилиясын. Туған күні 23 сентябрь 99. 23 сентябрь 1999. Электронный почтасы да міне дайын тұр менде. Осыны алып, да қоямыз. Енді проверить. Бірінші көз жеткізіп алайық барлығына. Аты жөні бір қате кетсе, кейін назад жол жоқ. Енді проверить. Бұл жерде сіздерді университеттің сайтына қарай өткізіп жібереді. Кнопканы басамыз, бірақ сразу қайтадан жаба саламыз. Одан кейін бастапқы парақшаға өтіп, загрузить подтверждение. Осыны басамыз. Енді добавить документы дейді. Бізге жаңа студенттің документі керек болады. Бұны извлечь жасаймыз. Міне, бізге документ. Енді добавить. Солай көз жеткізе салайық. Сол. Енді мына жерде ол искусственный интеллект арқылы жасалады. Кенияға ақ нәсілдіні. Бізге 3 документті де белгілеу керек болады. Открыть. Енді осы жерден көп батырманы басамыз. Бізде қазір документтерімізді тексеруге жібереді. 20 минут уақыт алады, 20 секунд уақыт алады. Міне. Құттықтаймын. Сіздер осылай 1 жылдық Google аккаунт аласыздар. Енді получить Google AI Pro басамыз. Бұл жерде бізді басқа парақшаға ауыстырып жіберді. Қайтадан өзіміздің
Самюлга өтеміз. Бұл жерден мына көктемені басамыз. Get student offer. Не, agree. Осы жерден agree мына карта енгізуіміз керек болады. Соң картаны басамыз. Осы жерге карта енгіземіз. Мен өз картамды енгізем. Сіздер де өз карталарыңызды енгізесіздер, бірақ тарифтің келесі жылы мысалы 18 октябрь болса 26-ның 17-16 октябрьінде сіздер карталарыңызды отписать етіп тастаңыздар. Әйтпесе ары қарай тарифке ақша алып кетеді. Болмаса мен сізге видеоның астына виртуальный карта жасайтын боттың сілтемесін қалдырамын. Ендігі жазамыз. Енді мына жерде Кенияны белгілейміз. Сохранить. Енді міне 12 айға тегін подписка. Келесі оплата келесі жылдың 18 октябрь. Сіздер осы числоға дейін карталарыңызды алып тастаңыздар. Болмаса мен сияқты виртуальный карта жасап алсаңыздар болады. Енді subscribe. Не. Құттықтаймын. Сіздерге сайтты көрсетейін. Міне қарап отырсаңыздар, мына жерде Pro деген иконка пайда болды. Сіздердің тарифтеріңіз. Енді бұл жерде сіз міне фото жасай аласыз. Видео жасай аласыз, міне Veo. Бұл жерде сіздер бір күнде 3 видео, бір айда 90 видео жасай аласыздар. Сіздерге тағы бір сілтемені көрсетейін. Labs Google Flow арқылы да жасауға болады. Flow арқылы бір айда 50 видео жасай аласыздар. Аккаунтқа кіреміз. Өзіміздің аккаунтқа кіреміз. Мына жерден 2 галочка қоямыз. Міне сіздерде осындай парақша ашылатын болады. Міне қарасаңыздар, онда 1000 кредит. Бұл 1000 кредит каждый айдың 18-ші числосында сіздерге 1000 кредит түсіп отырады. Бір жыл бойына. Мына жерден новый проектті бассақ, осы жерде Veo 3-те-1 еске сала кетейін. Veo жақында обновление жасады, 3-те-1 версиясын шығарды. Былай настройкасына кіресіздер, мына жерден горизонтальный, вертикальный, горизонтальный жасай аласыздар. Бұл жерде бір видеоның құны 8 секундтық бір видеоның құны 20 кредит құрайды. Сонда сіздер 1000 кредитке бір айда 50 видео жасай аласыздар. Бұл сіздер де осылай жасап көріңіздер. Каналға тіркеліңіздер.